Менің өмірім жамбыл жабай, қақаған қар аралас соғып боран, ел үрей көк найзалы жау торыған, байғара жамбыл ханда мен туыппын, жамбыл деп қойылыпты атым сонан. Ел үркіп жүрген кезде күні түні, сараяз көш жөнекей боран күні, қар қауып мұзға түскен жамбыл екем, жұтынып суық ауа шыққан үні. Мен емес суық дәмді ел де алыпты, тарылтқан қысаң заман кең жарықты, қара күн хан билеген қанды жорық, дегендей ел аузында сөз қалыпты. Көз аштым, сорғалаған қанды көрдім, қамыққан қанды жасты жанды көрдім, ел көрдім, еңіреп босқан аңды көрдім, қойнында алатаудың зарды көрдім. Ой бермес ел өмірі асау шері, тұрса да құрсауланып 90 жері, бірде от, бірде суды көктей кешіп, талпынып тілегіне басты ілгері. Өмірмен араласқан өсті жамбыл, ел басқан отты суды кешті жамбыл, құлыннан құнанда үрлеп дөненде үрлеп, шыққандай бола қалды бесті жамбыл. 10 жаста ойнап жүрдім бала болып, өлеңге бөлдім көңіл алаң болып, райыптап тана мініп қозы бақтым, еңбекті иемденгенде шама келіп. Қойшымен кеңес құрдым қыр басында, өлеңмен ермек болдым жолдасыма, сол еңбек қалтқыдай кетті алып, байлардың жақындатпай мырзасына. Өлеңді өркендеттім, өршіп өстім, көргенде жақсы жырды құстай ұштым, жас ақын, жап-жақсы ақын, жамбыл ақын, дегенде дара болып көзге түстім. 15-ақ домбыраны алдым қолға, тең басқан 4 аяғын болдым жорға, 16 жел ұзатты өрістетті, түскендей бұлтартпайтын даңғыл жолға. Топ десе 17-де тартынбадым, семсердей майдандағы жарқылдадым, ақынды ауылға ермек басып озып, жұлдыздай көзге түсіп жалтылдадым. Еріксіз 18 жас мінгізді атқа, бір жамбыл бөлінгендей екі жаққа, бір жағы қайнап өскен қалың елім, бір жағы атқа мінген бай мен датқа. Жауларды ел қарғаған жамандадым, манапқа жақсы сөзді таба алмадым, аз сөзім бай манапқа арналғанда, жалтақтап ел нетер деп алаңдадым. Келгенде жеме-жемге елде қалдым, шалшыққа шатылмадым, көлде қалдым, шалқардың шалқып жүзген мен аққуы, келмеді сасық шалшық жерде қалғым. Ал достар, жыр алыбы жамбыл атамыздың өлең ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, қолдап отыруларыңызды сұраймыз. Арнамызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау